Елтаңба терминінің шығу төркіні неміс тілінен бастау алады. Елтаңба немістің ербе сөзінен шыққан. Ол қазақ тілінде мұра деген мағына береді. 1991 жылы 2 қазанда Қазақстан тәуелсіздігін алмай тұрып, қазақ азаматы Тоқтар Әубәкіров ғарышқа ұшқан болатын. Сол кезде ғарышқа ұшқан алғашқы қазақ ғарышкерінің жүрек тұсында елтаңба үлгісінде көк аспандағы жұлдыз бен ай және шаңырақ бейнеленген. Кейіннен ғарышқа барып қайтқан бұл белгі таңбасы біраз өзгерістерден өтіп 1992 жылы болған мемлекеттік елтаңбаның конкурсына ұсынылады. Елтаңбаның алғашқы макеті Өзбекстанда жасалып, жүк көлігіне жасырылып әкелінген. Елтаңбадағы қос қанаттың бейнеленуінің де өзіндік бір тарихы бар. Елтаңбаға қос қанатты пырақты бейнелеудің себебі қазақ жерінен табылған алтын диадемадағы қанатты адам, қанатты және мүйізді аттар мен таудағы қанатты барыстар да елтаңбаға қос қанатты пырақтың пайда болуына себеп болды. Екінші автордың бірі Мәлібеков елтаңбадағы жоғарғы үш үлкен қанатты 300-дің халқы деген мағынада жасаған. Ал оның астындағы үш кішкентай қанат сол 300-ден тараған қазіргі ұрпақ. Елтаңбаның төменгі жағындағы Қазақстан деген жазудың екі шетіндегі арыстан мен бөрінің бейнесі кейінгі өзгерістер кезінде қосылған. Елтаңба авторлары Жандарбек Мәлібеков пен Шотаман Уәлиханов бірін-бірі білмесе де, көрмесе де олардың жасаған елтаңба үлгісі қатты ұқсаған. Кейбір деректерде елтаңбадағы кескін елтаңба бола алмайды және ол эмблема деп аталу керек делінген, бірақ шын мәнінде олай емес. Қазақстанның елтаңбасын құрастыруда авторлар 293-тен аса жоба ұсынған. Елтаңба авторы алғашында 5 бұрышты жұлдыздың орнына ай мен күнді қоюды ұсынған болатын. Әліпбиді біртіндеп латын қарпіне көшіруді қамтамасыз ету мақсатында мемлекеттік рәміздердің бірі елтаңбаға өзгеріс енгізілді. 2018 жылдың 1 қарашасынан бастап елтаңбадағы Қазақстан жазуы латынша Қазақстан деп өзгертілді. 4 маусым мемлекеттік рәміздер күні құтты болсын.